Сабақтың тақырыбы әріпті өрнектегі әріптің мәні. Оқу мақсаты әріптің мәні берілген бір амалды әріпті өрнектің мәнін табу. Сәлеметсіздер ме балалар? Математика сабағына дайындығымыз қалай? Ендеше бүгінгі сабағымызға сәттілік тіле отырып бастайық. Бүгін сіздер әріпті өрнектің сандық мәнін тауып үйренесіңдер. Сендер алдыңғы сабақта әріпті өрнекте әріптер, сандар және амал таңбалары қолданылатын өткен болатынсыңдар. Олай болса, бүгін әріптердің орнына сандар қойып, мәнін табуға берілген есептерді шығарып үйренеміз. Әріпті өрнектегі әріптің орнына сан қойып, өрнектің сандық мәнін есептеуге болады. Әріп түрлі сандармен өрнектелуі мүмкін. Мысалы, 3 пен Y-тің қосындысы бұл әріпті өрнек. Мұндағы Y-тің орнына 5 санын қойып, өрнектің сандық мәнін табуға болады. 3 пен 5-тің қосындысы 8-ге тең. Бірінші тапсырма. 4 пен А өрнегінде екінші қосылғыш А. Бұл әріпті өрнек. А әрпінің орнына 2 санын, содан соң 4 санын, 5 сандарын қойып шығып, мәнін есептейміз. Алдымен А-ның орнына 2 санын қояйық. 4 пен 2-нің қосындысы 6-ға тең. Енді А әрпінің орнына 4 санын қояйық. 4 пен 4-тің қосындысы 8-ге тең. Келесі А әрпінің орнына 5 санын қояйық. 4 пен 5-тің қосындысы 9-ға тең. Келесі 9 пен Б өрнегінің айырмасы азайтқыш Б-ға тең. Б әрпінің орнына 6, 9, 1 сандарын қойып шығып, мәнін есептейміз. 9-дан 6-ны азайтқанда 3-ке тең болады. Енді Б әрпінің орнына 9 санын қойып есептейік. 9 бен 9-дың айырмасы 0-ге тең. Келесі Б әрпінің орнына 1 санын қойып, сандық мәнін есептеп көрейік. 9 бен 1-дің айырмасы 8-ге тең болады. Енді балалар үйшіктерге қарайық. Әр үйде қанша қонақ бар екенін табу қажет. Мұндағы Y пен 3-тің қосындысы әріпті өрнек. Әріптің орнына тиісті сандарды қойып, мәндерін тапсақ, әр үйде қанша қонақ бар екенін табуға болады. Мысалы, бірінші тұрған қызыл шатырлы үйде қанша қонақ барын табу үшін Y-тің орнына 5 санын қойып, мәнін табамыз. 5 пен 3-тің қосындысы 8-ге тең. Сонда қызыл шатырлы үйде 8 қонақ бар екен. Енді сары шатырлы үйде қанша қонақ барын табу үшін әріптің орнына 0 санын қою керек. 0 мен 3-тің қосындысы 3-ке тең. Демек, бұл үйде 3 қонақ бар екен. Осылайша, күлгін түсті шатырлы үйдегі қонақтар санын білу үшін әріптің орнына 3 санын қойып, сандық мәнін тауып көрейік. 3 пен 3-тің қосындысы 6-ға тең. Бұл үйде 6 қонақ отыр екен. Жарайсыздар балалар, осылайша әріптің орнына сандарды қойып, барлық үйдегі қонақтар санын табуға болады. Ендеше екінші тапсырманы орындайық. Балалар, бізге теңдіктер берілген, және бұл теңдіктегі бос торкөзге тиісті санды қою арқылы шелекті суға толтыра аламыз. Қане, шығарып көрейік. 4 пен X-тің қосынсы 7-ге тең дейді. X-тің орнына қандай сан қойға болады деп ойлайсың? Ол үшін 4-ке қандай санды қосқанда мәні 7-ге тең болады. Дұрыс айтасыздар, 3 саны. 4 пен 3-тің қосынсы 7-ге тең. Осылайша X-тің орнына қандай санды қоюға болатын анықтаймыз. Келесі теңдікте 7 мен X-тің қосынсы 10-ға тең болу керек. Екінші қосылғышты табу қажет. Ол үшін 7 санына қандай санды қосқанда 10 шығатын тауып көрейік.
иә, дұрыс айтасыздар, үш санын. Жеті мен үштің қосынысы онға тең. Енді балалар, он үшке қандай санды қосқанда 16 шығатын есептейік. Ол үшін X-тің орнына тиісті санды қойып көрейік. Өте дұрыс балалар, үш сан екен. 13 пен 3-тің қосынысы 16-ға тең. Енді ә жағдайында теңдік айырмаға беріліп тұр. Азайтқышты табуымыз керек. Бос тұрғызге қандай санды қойғанда мәні 5-ке тең болады. Ол үшін 10 санына қандай санды азайтқанда 5 шығатынын табамыз. Иә, балалар, дұрыс таптыңыздар. X-тің орнында 5 саны тұру қажет екен. Оннан 5-ті азайтқанда 5 болады. Келесі, 8-ден қандай санды азайтқанда 3-ке тең болады екен. Иә, дұрыс айтасыздар, балалар. Мұнда X-тің орнында 5 саны тұру керек. Сонда 8 бен 5-тің айырмасы 3-ке тең болады. Келесі, X-тің орнына тиісті санды тауып көрейік. 5 саны. 20-дан 5-ті азайтқанда 15 шығады екен. Есіңде сақта, азайтқыш азайғыштан үлкен болмау керек. Жарайсыздар, балалар, тапсырманы тамаша орындап шықтыңыздар. Балалар, енді келесі тапсырмаға назар аударайықшы. Әріпті өрнектегі А әріпінің орнына кез келген санды қой дейді. Мұнда А мен 0-дің қосынысы және А мен 0-дің айырмасы деген әріпті өрнектер берілген. Берілген әріпті өрнектегі әріптің орнына кез келген санды қойып көрейік. Бірінші, А әріпінің орнына 8 санын қояйық. 8 бен 0-дің қосынысы 8-ге тең болады. Енді А әріпінің орнына 17 санын қойып көрейік. 17-ден 0-ді азайтсақ, мәні 17-ге тең болады. Балалар, сендер не байқадыңдар? Не шықты? Иә, қойған санымыздың өзі шықты. Жарайсыңдар, балалар. Енді есімізде сақтайық. Кез келген санға 0-ді қосқанда сол санның өзі шығады. Кез келген саннан 0-ді азайтқанда сол санның өзі шығады. Балалар, бүгін сендер біраз еңбектендіңдер. Жарайсыздар. Сабаққа қатысқандарыңыз үшін рахмет. Келесі кездескенше сау болыңыздар.